Қазақстандық патриотизмді күшейту әлемдік тыныштық пен бейбітшілікті сақтаудың негізгі бір тұғыры. Еліміздің дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылуы мен экономикалық еркін аймаққа мүше болуға деген ұмтылысы Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің алдына үлкен міндет жүктейді. Елбасының жолдауына сай қорғаныс министрлігі өңірлерде патриоттық тәрбие жұмыстарын жүргізуге кірісті. Алғашқысын алып шаһар Алматыдан бастады. Алматы жастарын патриоттық рухта тәрбиелеп, әскери тәртіпке үйрететін құжатқа қол қойылды. Меморандумға сәйкес енді қорғаныс министрлігі мен жергілікті билік бірлесіп жұмыс істемек. Бастама Қазақстан Республикасы қарулы күштерін отан сүйетін жігерлі жас жауынгерлермен толықтырмақ. Патриоттық рухқа мән беру бұл үлкен қадам. Біз елбасы тапсырмасына сәйкес қазір отан сүйгіш тәрбиені балабақшадан бастауды қолға алмақпыз. Сондай-ақ мектептер мен жоғарғы оқу орындарындағы алғашқы әскери дайындық сабақтарын өткізетін ұстаздардың мәртебесін көтеруді ұсынып отырмыз және оған әскери қызметтегі офицерлер тартамыз. Жас ұрпақты отанына, еліне деген сүйіспеншілікке тәрбиелейтін орталық бұл. Мұнда әскери тәртіп таңертең ерте тұрып, жауынгерлік міндетіңді атқарасың. Дене шынығуынан бастап, ұрыс қимылдарын үйренесің. Жуырда оқуға ниет білдірген 22-27 жас аралығындағы 90 азамат қабылданды. Соның бірі Қуат Қасымбай. Бірінші келгенде кішкене енді жаңылдым, көп нәрсені білмеймін. Уже біз 4-ші күн, 5-ші күн мұндамыз. 5-ші күн көп зат үйрендік. Мектеп бітірген соң біз өзіміз контракт бойынша әскерге де дайындалуымызға болады. Ол бізге үлкен мүмкіндік береді. Түрлі отбасылық жағдаймен әскерге барып, әскери борышын өте алмағандар осында келіп, жан-жақты дайындықтан өтуге мүмкіндік алды. Жігерін жануға келген елінің нағыз патриоттарына қорғаныс министрінің бірінші орынбасары Сәкен Жасұзақов әскери патриоттық тәрбиелеу орталығының жауынгерлік туын сенім тапсырды. Айгүл Ермахан, Ерболат Қуанышев, ұлттық арна.